Қымбатты көрермен, қазір біз студияға біздің Димаштың ата-анасы, Димаш Құдайбергеновтың ата-анасы Қанат және Света ханымды шақырамыз. Келіңіздер. Қуаныш көрем көзіңнен, өзіңмен жан құрбым, қосылды тағдырым, қосылған қос өзен секілдеді. Қош келдіңіздер біздің студияға. Көрдік. Қанат мырзамен аңдатпа барысында ағайынға айттық енді. Ой, бүгін айтатын ақпарат көп дедік. Біліп қандай ақпарат еткен өтқаныңыз айтыр. Бірақ енді сұрағандарыңызға жауап беруге тырысайық. Енді алғашқы жаңағы сауалымыз былай ғой. Еуропаны аралап қайттық, концерт беріп қайттық. Анау шетелдіктердің қазақ тілінде тұрып шырқаған әнін естіген кезде, ой, мына жақта тұрып жүрегіміз тебіреніп, мақтаныш сезімі кернеп кетті ғой. Сол біз енді көрсетілген бейне жазбаларды көріп отырмыз. Біз көрмеген, байқамаған тағы қандай оқиғалар бар ол жерде. Қазір бірінші видеоны көріп алайық, Нартай. Қанеке, сол бір үзінділерді бір көріп жіберейікші. Неміс халқы міне қазақша ән шырқап жатыр мына жерде. Рахмет. Иә, сол Еуропа мемлекеттерінде концерттер берілді. Амандық болса, пандемиядан кейінгі алғашқы концерттер ғой. Бұл жерде енді айта кету керек, тек қана неміс халқы емес, көптеген мемлекеттің азаматтары сол концертке келіп, атсалысып, Қанша елден келді, сондай ақпарат бар ма? Бас, бір жеңнен қол шығарып. Әдетте мұндай дәл осы жерде қанша адамның болған есімде жоқ, қанша елден келгендігін. Бір 40-64 мемлекеттерден келіп тұрады. Бір ғана ақпар, мына 19 жылы Астанада өткен Димаштың арнау атты концертінде, мына Астана аренада 64 мемлекеттен келді. Сонда 64 мемлекеттен 13.522 шетелдік келді. Сол электрондық билет сатып алу нәтижесіне көз салған кезде. Бұл жерде енді осы сәтті пайдалана отырып, әркім сыйлағаннан қол дейді ғой. Біздің қазақтың өнеріне, қазақтың баласының жаңағы әніне қолдау білдіріп, сахнада барынша үлкен сезіммен атсалысып бірге ән шырқап отырған Димаштың барлық жанкүйер тыңдармандарына алғыс айтқымыз келеді. Бір қуанатыны әр елдердегі Димаштың сол тыңдармандары бір отбасының мүшелері сияқты бір-бірімен өте тығыз қарым-қатынаста, жақын, туған туыстай болып кеткен. Бір-бірін әртүрлі елдерде сағынып, көрісіп, әртүрлі елдер бір-бірімен араласып, құраласып жатады. Сонысына біз қатты риза болып жатамыз. Өйткені сол бір баланың себебіменен, баланың әнінің арқасында бір-біріменен пікірлес, көзқарастары үндесетін адамдар табысып жатса, біз үшін ең үлкен бақыт сол. Димаш кішкентайынан айтатын да, өнерде ешқандай шекара болуға тиіс емес. Мына ел мен елдің арасында ешқандай бір тосқауыл болмаса екен, бір-біріне дос болса екен, адамзаттың барлығын жақсы көрем деп. Сондықтан да ән күйіменен әлдиленіп жататын болса, оның ішінде біздің тілімізге, біздің елімізге, біздің мемлекетімізге барынша қолдау білдіріп, біздің тілімізде ән айтып жатса, оған қалай қуанбассың? Тіпті Димаштың тегін алды ғой өткенде. Сол жаңалықты қалай қабылдадыңыздар? Енді ықыласына рахмет. Біз сұхбаттастық ол қызбен. Иә, мен көзім шалып қалды. Димашты сонша жақсы көрем деді, кездесуге тырысамын деді, көргім келеді, туған күнімен құттықтады. Қатты жақсы көріп тұр енді ана қыз. Ықыласына рахмет дейміз, басқа не айтамыз. Өмірінде бір кішкене ауырлау жағдайлар болған екен, ата-анасынан. Димаш алып шықты деп отыр сол жағдайда. Мен ойлаймын, Кристинаға тек қана бір ғана тілегім бар. Димаш енді атасының фамилиясында ғой. Оның тегі жаңағы біздің үш баламызға да
сондай қуат беріп келе жатыр, бір жақсылықтың бастауы болды. Сондықтан Кристинаның өмірінде де бір жақсылық болады шығар деген тілек айттым басқа. Аналық тілек дейсіз ғой. Жаңа енді аналық тілек дегеннен шығады ғой. Қанат мырза айтып отыр ғой, 64 елден келді бас қалаға, 13 мыңдай жаңағы жанкүйер келдіреді. Еуропада мінекей мына сахналарда да мыңдаған жанкүйер жүр. Айтпақшы, сол 19 жылғы концертте эфирге дейін 2 сағат тікелей эфир жүргізгенбіз, концерт басталған кезде. Шын айтайын, сол кезде таңғалдық. Ана бір көрерменге жүгіріп барып, тіліміз бұралды тіпті. Басқа тілде сөйлейді. Мына барымыз ол мүлдем басқа тілде сөйлейді. Біз жаңағы өзіміздің бөлек бар, ағылшын тілімізді сәл-сәл білеміз. Сонымен талғажау етеміз бәсесі жоқ, онымен әліміз келмейді. Ана мұхит асып келгендері бар. Жаңағы сандар бар ғой, міне тегін алып жатыр Димашты. 13 мыңдай жаңағы Астананың өзіне соншалықты көрермен келді. 64 ел. Еуропада, жаңағы Біріккен Араб Әмірліктерінде қаншама мыңдаған көрермен келді. Бұл сандарды ақпарат құралдары тарс бірінен кейін бірін айтып шығуы мүмкін. Бұл сандар сіз үшін нені білдіреді? Бұл өте үлкен еңбектің көрсеткіші, үлкен еңбектің нәтижесі. Ең алдымен енді жаңа құр статистика емес, ол енді бізге ата-анасы болғаннан кейін соншама қобалжулар, Димаштың әрбір маңдайынан төгілген тер. Сіз жылап қаласыз ба? Арасында болады енді. Бұл жерде айта кету керек, еңбек деді ғой Света. Еңбек дегенде жаяудың шаңы шықпайды, жалғыздың үні шықпайды. Бұл Димаштың бір өзі ғана емес, Димаштың өнерін, әндерін танытып, оның көкжиегін кеңейту бағытында жұмыс жасап жатқан осы Димаштың тыңдармандарына үлкен алғыс айтқымыз келеді. Өйткені өзі ғана жақсы көріп қоймай, өзінің айналасына таныстырып, өзінің айналасына ғана таныстырып қоймай, одан айналасына таныстырып, еңбектеніп жатқан қаншама тыңдармандары бар әртүрлі елдердегі. Димаштың осы өнерінің көкжиегінің кеңеюіне, сол Димаштың ең қымбатты тыңдармандарының еңбегі ең орасан зор деп айтар едім. Сондықтан тағы да қайталап айтамын, біз алғыс айтудан шаршамаймыз. Сол кісілерге қай жерге барғанда да құшақ аша қарсы алып, біздің бүкіл жағдайымызды жасап жатқандығы үшін шын ниеттен, шын көңілден рахмет айтамыз. Кейде кейбіреулеріне көңіл бөле алмайға жататын болсақ, оған ешкім ренжімесе екен дейміз. Өйткені барлығына кейде мойын бұруға мүмкіндік болмай қалып жатады. Бірақ біз бәрін де жақсы көреміз. Димаш Құдайбергеннің, сіздердің ұлдарыңыздың Океетта жаңа әні шықты, я? Бейнебаянда түсіріліп үлгерді. Міне экраннан көрсетіліп жатыр. 10 күннің ішінде жаңа туынды америкалық Billboard Hot Trending Songs хит парадының топ 10-дығына енді дейді. Осында басты рөлді сомдаған актриса Александра парақшасында жазушылар 2 есеге өсіпті. Танымал болып шыға келіпті, жұлдыз болып. Димаштың енді әннің, өнерінің құдіреті ғой. Бізде жазып алған сұхбатымыз бар. Шағын көрсетейікші. Всем привет. Бәріне сәлем. Бейнебаянның тұсаукесері құтты болсын. Жақсы пікір білдіргендердің барлығына және Димаштың шығармашылығын қолдайтындарға алғыс білдіргім келеді. Ол өте мейірбан, терең ойлы адам. Сіздерге түсірілім барысында болған бір қызықты оқиғаны айтып берейін. Бізде түсірілім болып жатты. Тобымыздағы бір қыз жүгіріп келе жатып, құлап қалды. Димаш түсірілім жүріп жатқанына қарамастан қызға көмектесем деп жүгіре жөнелді. Димаштың бұл әрекеті маған ерекше әсер етті. Ол сондай шынайы адам. Осындай риясыз, жүрек тебірентер дүние жасай алғанымыз үшін бақыттымын. Рахмет. Бәрекелден тамаша адамшылықтың көрінісі ғой. Мына бейнеклип қателеспесек, 37-ші жылдарда жаңағы бейнелейді, иә? Мына қазақ үшін үлкен бір қасіретті кезеңдер ғой. Неге бұл тақырыпқа бардыңыздар? Бұл жерден де режиссер бірнеше бағыттағы сценарийді ұсынып, соның ішінен осы Димаш осыны таңдап алды. Өзі таңдады. Әнді әртүрлі интерпретациямен, әртүрлі ұсыныспен, әртүрлі көрініспен беруге болады ғой. Бірақ енді қарап отырсақ, бұл жерде енді жиналмалы образ. Біздің енді қазақтың жігіттерінің де 37-ші жылдары осындай кіршіксіз махаббат, саяси тірлік, қарқынды жұмыс, соның барлығы бола тұрып, кәдімгідей 37-38-де саясаттың тегеуіріне, саясаттың енді егеуіне егеліп кеткен кездері аз болған жоқ қой, қарап отырсақ. Соның 3 минуттың ішінде әрине көп нәрсе айтып үлгеру мүмкін емес. Әркім өзінің ішімен сезгіңкісі келген нәрсені сезінеді деген ойменен
бұл ішінде ішің білсін әлубай деген бағытта, бірақ қарап отырсақ, бұл енді сол Советтер одағының кезіндегі 37 жылдардағы біздің азаматтардың басынан кешкен жиынтық образ деп қалыптасуға болады. Жаңа актрисаның пікіріне сіз пікір қосқыңыз келген сияқты болды, иә? Шынымен де өзге кейбір әріптестеріне қараған кезде Димашта бір үлкен жүрек бар сияқты. Бір қарапайымдылық. Жүрек барлығында да бар ғой енді. Жоқ, бір көрсетіп тұрады да соны. Сахнада да, мынау жанкүйерлермен жұмыс істегенде де, сосын да шығар жан-жақтан тартылады. Димаш енді кішкентайынан өзі мейірбан бала, елге болса екен деп тұрады. Жаңағыдай бала кезінде бір үстіне бір әдемі киім алып берсек те, жаңағы бір басқа бір балаға кигізіп жіберіп бір кезде болды. Ой, балам киімін қайда, біреу тартып алды ма? Жоқ, осындай балаға бердім, неге бересің? Оның папасы жоқ қой. Оны алатын мүмкіндігі жоқ қой. Иә, сондай. Кішкентайынан сондай болатын. Әлі күнге дейін енді барынша қамқорлық жасауға, сөйтуге, барынша мейірбан болуға тырысып тұрады. Сол жаңағы жанашырлық әлі бойында екен, мінекей жаңа сұхбаттан білдік. Енді мен мына нәрсені сұрайыншы өзіңізден. Осы YouTube желісінде отырған кезде Димаш Құдайберген реакция деп жазып жіберіп, жаңағы қарайтынның біреуі менмін. Әсіресе біздің қазақтың баласының өнеріне тәнті болып жатқан шетелдіктерді көреміз. Оның ішінде мына көрші елдегілер бар, ана колумбиялық бір әншілердің таңғалғанын көреміз. Сонда бәрінен еститін бір сұрағым бар да. Енді көрермендерге айтып отырады ғой. Маған ең қызығы бұл баланың бір тәулікте неше сағат дайындалатыны дейді. Соны сіздер айтыңыздаршы. Профессионалды әншілер жаңағы пианиномен отырып алып бүйтіп бәрін ноталарды айтып отырып таңғалып айтады. Бізге осы қызық дейді. Димаш енді өте көп ізденеді, көп дайындалады. Әрине қазір ол қалыптасып қалған әнші, қалыптасып келе жатыр. Әлі қалыптасып келе жатыр дейсіз ба? Келе жатыр, иә. Кез келген өмір бойы қалыптасады. Мектебі бар ғой ең бастысы, иә? Өткенде шу болған мектеп. Сосын дауыс аппараты деген дүниенің өзі үнемі шыңдауды қажет ететін нәрсе ғой. Спортсмендер қалай дайындалады, әншілерде, музыканттарда солай дайындалады. Аспапта ойнайтындар міндетті түрде қол жүгіртеді, дауысын арнайы жаттығулармен шыңдайды. Сондықтан Димаш сондай мүмкіндіктер жібермейді. Ол қанша уақыт екенін айта аламыз ба? Қанша уақыт, ол тәулік бойы. Әр кезде әртүрлі. Мысалы енді бала 5 жасынан бастап, біздің мамамыз ертіп апарғаннан бастап, балалар студиясында, одан кейін 7 жыл музыка мектебінде, одан кейін 4 жыл музыкалық колледжде, одан кейін 4 жыл өнер университетінде, одан кейін 2 жыл магистратурасында, енді қазір докторатурасында оқып жатыр. Соның барлығында Ақтөбедегі Марат Айтимов дейтін дауысын қойған ұстазы, Бердіктегі жаңағы Майра Дәулетбаққызы, Айман Қожабекқызы, тағы да қаншама ұстаздары бар, иә? Солардың барлығыменен пікірлесіп, сөйлесіп, тәлім тәрбиесін алып, қана қоймай үйде де жаттығады. Ол концерттің алдында мысалға 3 сағаттап, 4 сағаттап дайындалатын кезде болады. Кейде ертеңгісін тұрғаннан бастап ұйықтайды ғой. Ол сен айтқандай кәдімгі дауыстың бұлшықеттерін шыңдап, дұрыстап тұрмаса, формадан кетіп қалады. Дауыстың енді қай нәрсенде. Үнемі ол Димаш қана емес, мына үлкен сахнаға шығатын опера әншілері бар, эстрада атындағы әншілер бар. Үнемі дайындалып, шыңдап тұрмайтын болса, дауыстың позициясы деген болады. Сол қай позицияда қалай, соның барлығын. Ол кейде жатып алып ән айтады, кейде отырып айтады, кейбір ноталары деген қалай болып шығады екен деп. Октава деп айтсам, осы нелер ғой енді еститініміз. Көңіл күй әсер етеді ме Димашқа? Қандай да бір спорттық жарыстарды жасап отырған кезде ән айтатын кездер бар. Өйткені ол сахнада билеп тұрып айтады ғой, соның бәріне жаттығады. Көңіл күй кез келген әншіге міндетті түрде. Света ханым, мен сіз анасыз ғой. Мынау үлкен сахналарда шығып жатқан кезде балаңыздың бір жүрегіндегі, бір көңіліндегі толқуларды бір сезесіз бе? Сезем, иә. Не болып қалды екен мына балама? Негізі көп жағдайда мен сахнада отырып, залда отырып қараймын ғой. Бірақ барынша залдың бір түпкіріне қарай баруға тырысатын едім. Осы жолы Дубайда бірінші қатарға отырып қалдым. Бірінші қатарға отырғанда енді мен Димаштың қандай уайымдап тұрғанын барлығын сезіп тұрмын. Ол да алаңдай береді екен. Содан кейін айтып жатырмын, ана ұйымдастырушылар солай қойып қойған орындықты. Шыдай алмай барып маңдайының терін сүртем деп бүкіл әлеуметтік желіге шығып кеттім ғой. Сол кезде ұйымдастырушыларға кейін ескертейін деп отырмын. Маған бірінші қатарға қоймаңыз. Себебі бала алаңдайды, бәрібір көзқарасымен қарап тұрады. Тіпті жаңағы кішкене бүйтіп
уайымдаған білініп қалса соған да алаңдайды. Жақсы. Сондықтан Енді мына нәрсені сұрайықшы. Аха. Сіздер жаңа айтып жатырмыз ғой, Димаштың ата-анасы деп айтып жатады көпшілік. Бірақ сіздер өздеріңізде өнердің биігін бағындырған азаматшасыздар, сол биікте келе жатсыздар. Сіздердің жаңа шетелдік бағдарламада Димаштың ата-анасын көрейікші деген кезде атақты әншілердің шалқыдан түскені бар, сіздердің дауысты естіп. Енді қазіргі Қанат мырза, қазақ өнеріндегі қай дүниеге қарныңыз ашады, қай дүниеге көңіліңіз толады? Бізде өсіп, өніп, өркендеп келе жатқан бағытымыз бар. 30 жылдың ішінде аз нәрсе жасалған жоқ. Біздің ұлттық оркестрлеріміз бар, керемет филармонияларымыз бар, театр актерлеріміз бар, халықаралық деңгейде шығып, талай шыңды бағындырып келе жатқан өте талантты жастарымыз бар, өте талантты актерлеріміз, өнерпаздарымыз бар. Құдайға шүкір. Енді мына филармонияларда, мемлекеттік театрларда өздерінің ішкі көркемдік кеңесінің сүзгісінен өтіп, жақсы сұрыпталған кәсіби дүниелерді сахнаға шығарады. Біздің халық сондай дүниелерді көбірек көрсе екен деп тілеймін. Сонымен қатар бізде енді сөз еркіндігі, ой еркіндігі деген, кәсіпкерліктің еркіндігі деген ұғым бар. Сондықтан кез келген адам сахнаға шығу мүмкіндігі барды. Осыны шамалы бір сарапқа салып, дұрыстауы керек сияқты. Електен өткізіп дейсіз ғой. Өйткені ойлап қараңыз, бір құрылыс салған кезде де санэпидемстанция, архитектура, немесе тағы да акустикалық дүниелер. Осы салынған ғимараттың адам үшін қауіпсіздігін барынша бақылайды. Ал енді қоғамдық сана деген ұғым бар. Қоғамдық сананың қауіпсіздігін бақылайтын кім деген сұрақты туындайды. Мысалға енді сахнаға кез келген адам шығатын болса, ол сахнада не айтады, қандай өнеге көрсетеді, оны көрген балалар бойына не сіңіреді деген ұғымды қарайтын болсақ, сахнаға шығатын артистердің бір рұқсат беру функциясы енгізілу керек сияқты. Өйткені филармониялар бар, жергілікті атқару ұйымдары бар, жергілікті ұйымдар бар. Солар мысалға сахнаға шығам деп келген адамға бір рұқсат қағазын беру керек. Маршруттық бағыт енгізіліп, мысалға сіз не қоясыз, сіз не айтасыз. Енді жүздеген адамдар жиналып алып, ол жерде елдің ішіне іріткі салатын дүние айтыла ма, немесе жақсы тәлімді, тағылымды дүние айтыла ма, соның барлығына жауапкершілігін арқалайтын біреу болу керек қой. Тек қана концерттік залды арендаға бере салып қана емес. Жаңағыдай сахнаға шығатын адамның өнеріне жауап беретін, рұқсат беретін мекемеде болу керек сияқты меніңше. Бұл енді сөз еркіндігіне, ой еркіндігіне шектеу сал деген сөз емес. Бірақ қай нәрсенің де бір жауапкершілігін арқалайтын бір мекеме болу керек. Біздің елімізде сол жетіңкіремейтін сияқты. Әйтпесе біздің қаншама жастарымыз бар. Самал Еслямованың өзі неге тұрады? Бүкіл енді бұрынғы тәуелсіз мемлекеттердің достастығы елдерінің ішінде Канн кинофестивалінің ең жоғары сыйлығын алғанында біз қатты қалай қуандық. Біздің ана Иманбек дейтін баламыз қандай қазақтың қоржынына қосылып жатқан соның барлығы да жеңісті сәттер ғой. Осындай сәттерімізге қуануымыз керек. Әр бала шықса тақымызды қысып отырамыз. Әр бала Қазақстанның елінің тысқары аймақтарында өнер көрсетіп жататын болса, соның тілеуін тілеп отырамыз. Сонда біріңді қазақ, бірің дос, көрмесеңіздің бәрі бос деп енді атам қазақтың кәдімгі абызы Абай айтқандай, бір-бірімізге қолдау жасап отыратын болсақ, бір-бірімізді құрметтеп отыратын болсақ, өсеміз де, өнеміз де. Біздің жастарымыздың потенциалы өте жоғары. Аға, сіз жастарды мақтап отырсыз, мақтанатын жастардың көп екенін айтып отырсыз, астын сызып. Бірақ дегенмен де кейінгі кезде Димашты сынайтындар көбейіп барады, иә? Сіздер өзгелердің балаларын сахнада жүрген, өнерде жүрген сынап көрдіңіздер ме? Енді көпшілік болған жерде танымал адамға енді түрлі пікірлер айтылады ғой. Адам енді сахнаға шыққан адам түрлі пікірді тыңдауға даяр болу керек меніңше. Өзіміз керегін аламыз, керек емесі қалады. Сондықтан да оның барлығына тіксіне қараудың ешқандай ештемесі жоқ. Жоқ, өнер адамы ретінде сіздер өзгелердің балаларын өнерде жүрген, әріптестеріңіздің өнерде жүрген баланы, жалпы өнерде емес, қай салада болсын, қазақта бар ғой, болам деген баланың бетін қақпа белін бу дейді. Сондықтан сын болу керек шығар, мүмкін болу керек әрине, бірақ сын орнымен болу керек, сын сауатты болу керек, ең алдымен. Ал жаңағыдай болам деп тұрған балаға кішкене қанаттандырып, арқасынан қағып, маңдайынан сипап жіберсең, біз көп нәрседен ұтамыз. Енді жаңа сөзге байланысты балаға айтылатын сын деп. Баланы қазақ қызға 40 үйден тыйым, ұлға 30 үйден тыйым деп қоғам болып тәрбиелеуге шақырған ғой. Ол жаңағы
манша үйден анша үйден тыйым деген сөз емес, бұның астарында қоғам болып баланы тәрбиелейді. Көшеде кетіп бара жатқан балаға мысалға тентектік жасаса, қоқыс тастап жататын болса, тағы да басқа бір өрескел істейтін болса, қазір соған бір ескерту айтуға қорқатын да жағдайға жетіп қалдық. Өйткені әке шешесі оны қалай қабылдайды? Ал негізінде әрбір ата-ана баласына, жастар азайып кетті ғой. әрбір ата-ана баласына ескерту жасаған адамға рахмет ету керек қой. Қоғам болып, ел болып тәрбиелеу керек. Аға, мына нәрсе жаңа сахнада түрлі жағдайларды айтып жатырмыз ғой, аузына ақ ит кіріп көк ит шығатындарды енді. Көрерменді қалай тәрбиелеуіміз керек сіздіңше? Көрерменді Мыңқ демей тұрған көрерменді көрдік қой сол кезде. көрерменді міне дұрыс сұрақ. Негізі көрерменді бір дұрыс нәрсемен тәрбиелеу керек. Сондықтан жаңа Қанат айтып отырғандай, кәдімгі мемлекеттік деңгейдегі концерттік ұйымдар бар. Солардың жарнамасын көбейту керек, солардың концертіне шақыру керек. Дұрыс музыканы, дұрыс бағытты тыңдай білуге насихаттау керек дейсіз ғой. Насихаттау керек, иә. Және әрине маршрут мәселесі. Маршрут деген сөз енді кәдімгі күнделікті жүретін автобус емес. Біздегі жаңағы мәдениет саласында осындай ұғым бар. Келген өнерпазға арнайы бекітіледі. Міне осы мәселені министрлік деңгейінде жақсылап қолға алу керек сияқты. Енді қалай тәрбиелейміз деп айтып қалдыңыз. Мал құлағы сыңырау деп қазақ бұрын айтатын еді. Яғни бір өрескел дүниені, адамның жаны түршігетіндей бір жаман сорақ істер болған кезде, құлағың естісе жерге кіріп кететіндей ұятты нәрселерді естіген кезде қазақ жаңағыдай. Бізде аға уақыт шектеулі, аяқталып қалды. Ұлттық арнаның көрермендері қазір футбол тамашалау керек. Сіздермен тағы бір шақырып сұхбаттасуға дайынбыз. Сау болыңыздар. Ертең келейін.